Қызылорда облысында ауыл жолдарын жөндеуге басымдық беріліп отыр. Мәселен, Жаңақорған ауданында биыл 38 шақырымнан астам асфальт төселмек. Соның жартысынан көбі шалға елді мекендердің үлесінде. Жалпы саны 16 ауылдың 37 көшесін тақтайдай тегіс ету жоспарланып отыр. Оның ішінде 20-30 жылдан бері жөнделмеген жолдарда бар, дейді мамандар. Бұл мақсатқа республикалық және жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Қазір жоспарлы жұмыстың 60% орындалды. Қалған бөлігін бірер айда аяқтамақ. Биылғы жылы 1,8 миллиард қаржыға бюджеттік өтінім жолдап қойдық қазіргі уақытта облыстық уәкілетті органдарға. Ол 1,8 миллиардтың барлығы кент орталығындағы жаңадан ашылып жатқан мөлтек аудандарды одан әрі дамытуға, инфрақұрылымын жаңартуға жұмсалатын болады.